Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Бүгін қазанның 15-сі сейсенбі. Осы сағатқа келіп түскен аймақ ақпараттарымен таныстыратын мен Еламан Жаматов, сурда аудармада Айткүл Садықова. Бүгінде облыс бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жалпы құны 34 миллиард теңге болатын 116 жоба жүзеге асырылуда. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының өкілдері мен журналистер солардың бірқатарын аралап жұмысымен танысты. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске қосылған нысанның бірі облыс орталығындағы Тарлан спорт кешені. Дене шынықтыру сауықту орталығы осыдан 2 жыл бұрын пайдалануға берілген болатын. Қазір мұнда 350-ден астам бала спорттың үш түрімен атап айтсақ, бокс, таэквондо және ауыр атлетикамен тегін шұғылданады. Кешенде сондай-ақ 24 орындық жатақхана, 16 орынға арналған асхана бар. Боксымыздан 250-ден астам бала жаттығады, таэквондомызда 130-дан астам бала тегін түрде жаттығады. Бұл мекеме жалпы аумағы 2000-дағы 92 шаршы метр. Бұның ішінде бокс залымыз бар, өздеріңіз көргенде таэквондо залымыз бар, және атлет залымыз, сыртта футбол алаңымыз бар, 800 квадрат метрге футбол алаңымыз бар. Және 300 метрлік жүгіру жолағы бар. Номері 2-ші қалалық емхана облыс бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған алғашқы емдеу мекемесі. Бір ауысымда 400 келушіге арналған емхана соңғы үлгідегі заманауи медициналық құралдармен жабдықталған. Мұнда 40 орындық күндізгі стационар жұмыс істейді, және үлкендер мен балалар бөлімі қарастырылған. Объект построен за счет средств частного инвестора, то Алексей Султан Ахмет. Бұл нысан Алексей Султан Ахмет жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен облыс әкімдігінің мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске қосылды. Емханаға диагностика мен емдеудің жаңа әдістері енгізіліп, медициналық қызметтің сапасы артты. Қазір бізде 38150 адам тіркелген. Бұл өткен жылға қарағанда 5000 адамға артып отыр. Биыл сондай-ақ мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде қоқыс сұрыптау кешені мен тұрмыстық қалдықтар полигонының құрылысы басталды. Жоба толықтай жүзеге асқанда жылына 60 мың тонна қоқыс сұрыпталатын болады. Қызылорда қаласының тұрмыстық қалдықтарды жинауда және де инженерлік мәселелерді шешуде олардың көзқарастары мүлде бөлек және де өте оңтайлы деп есептеймін. Және бір маңыздысы, егер де өздеріңіз білетіндей, мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясындағы жобалардың жалпы мемлекеттік бюджетке салмақ түсірмейді. Яғни мемлекеттік бюджетті үнемдей отырып, халыққа маңызды, халыққа тиімді, сізбен бізге қарапайым халыққа қажетті осыны жобаларды іске асыруға бірден бір Мы практически реализуем проекты во всех сферах. Біздің өңірде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында денсаулық сақтау, білім беру, спорт, мәдениет, энергетика, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық және жасыл экономика саласы бойынша көптеген жобалар жүзеге асырылып жатыр. Айта кету керек, бұл жобалардың 60%-дан астамы ауылдық елді мекендерге тиесілі. Мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің екі жаққа да тиімділігі мол. Айта кетейік, үстіміздегі жылдың 30-шы қазаны мен 1-ші қараша күндері Нұр-Сұлтан қаласында мемлекеттік жекеменшік әріптестікке қатысты 1-ші инвестициялық форум өтеді. Маңызды жиында Қызылорда облысы студенттерін жатақханамен қамтамасыз ету жобасына қол қойылмақ. Назерке Төрехан, Айгерім Төреман, Нұрлыбек Нұрмаханов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Президент Қазақстан халқына арнаған жолдауында елімізде цифрландыру жүйесін дамыту, рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру және жастар жылын атап өтуді тапсырған болатын. Жауапты сала басшылары журналистерге арнаған баспасөз мәслихатында осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстарға есеп берді. Өңірімізде өткен жылы цифрландыру аясында 29 жоба жүзеге асса, биыл 9 бағыт бойынша 28 жоба іске асырылуда. Олар білім беру, денсаулық, көлік, қауіпсіздік, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық, қалалық басқару, экология және ауыл шаруашылығы саласы. Қауіпсіздік бағыты бойынша құқық бұзушылықтың алдын алу және қылмысты төмендету мақсатында қала аймағына 1400 бейнебақылау камералары орнатылмақ. Сондай-ақ жол қозғалысы ережесін бұзуды азайту бағытында 45 нысанға стационарлы жылдамдық өлшегіш құрылғылары қойылады. 112 бірыңғай кезекшілік диспетчерлік қызметін аудан орталықтарына енгізу жұмыстары жүргізілуде. Ал денсаулық саласы бойынша 086, 083, 095 және еңбекке жарамсыз парағын алу автоматтандырылды. Сонымен бірге автобустардың жұмыс уақытын, жылдамдығын және жиілігін сақтау мақсатында қоғамдық көліктерге электронды билетті пилоттық жобасы 90 айынан бастап енгізілмек. Қалалық басқару бағытында 109 бірыңғай байланыс орталығы жүзеге асырылуда. Бұл 109 деп отқанымыз
109 жобасы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша өтініштер мен шағымдарды тәулік бойы қабылдауды жүзеге асыруға бағытталған жоба. Бұл орталықтың қызметі жаңа айтып кеттім, келген түсініштер мен өтініштер мен шағымдарды жедел әрекет ету және қалалық қызметтерге жіберу, орындалуын бақылау, жіберіп қана қоймай сондай-ақ талдау жүргізу және орындалған немесе орындалмаған туралы сол өтініш иелеріне хабар беру. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында да нәтижелі жұмыстар атқарылды. Хортата мұраларының ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізіміне енгізілуіне байланысты Қорғыт мұраларын насихаттауға арналған 5 жылдық кешенді жоспар бекітілді. Түркітілдес елдердің халықаралық Қорқыт және Ұлы дала азатты дәстүрлі өнер фестивалі, парасатты поэзия жыр кеші ұйымдастырылды. Облыстық бюджет есебінен Қышқала, Жанкент, Сығанақ, Сортөбе, Бәбішмола қалашықтарына қазба жұмыстары жүргізілді. Алдағы міндеттер де ауқымды. Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойы, Конституцияның 25 жылдығы кең көлемде аталып өтпек. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған үлкен республикалық ақындар айтысы, жазба ақындар мүшәйрасы, поэзия кештері, кең көлемде кітап көрмелері және Абай оқулары мен Абай әндерін орындаушылардың конкурс концерттері өткізілетін болады. Ал жастар жылындағы басты жаңалық қаланың сол жағалауынан бесен топ өкілдеріне арналған зәулім ғимарат пайдалануға берілді. Түркітілдес елдері жастарының қатысуымен халықаралық фестиваль, республикалық жастар лагері, ауыл жастарының слеті, облыс әкімі жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңес отырысы өткізілді. Жұмыссыз жастарды жұмыспен қамту, кәсіпкерлікті дамыту мақсатында да толымды тірліктер қолға алынды. НИТ санатына жастармен жұмыс жасау бойынша бізде Қызылорда облысы бойынша мемлекет жастар саясатын дамытудың 2021 жылға дейінгі арнайы жол картасы бекітілген. Ол жол картасында 10 индикатор бойынша нақты жұмыстар жүргізілуде. Жалғыз ол жерде жастар саясаты мәселесі басқармасы емес. Жалпы жастар контингенті тек қана біздің басқармаға тиесілі контингент емес. Сондықтан басқа да әріптестерімізбен осы 10 индикатор бойынша жұмыстар жасап жатырмыз. Қызылорда қаласын қосып алғанның өзінде Аралдан бастап жаңа орғанға дейінгі аралықта 802 НИТ санатында жастарымыз қазір біздің аймақта тұрады деген ақпарат бар. Жыл соңында сондай-ақ дарынды жастарға облыс әкімінің сыр үміті сыйлығы, Ғани Мұратбаев атындағы республикалық жастар сыйлығы табысталады. Сонымен қатар республикалық жастар театрларының фестивалі, Жақаев ізбасарлары еңбек лагерінің екінші легін, облыс әкімі жанындағы жастар ісі жөніндегі кеңестің қорытындысы отырысын өткізу жоспарлануда. Әкімжан Жолтаев, Алматы Меңдібаев, Төреғанды Қожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы. Елімізде автобус жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Осыған орай қызылордалық тәртіп сақшылар үлкен күре жолдарда жолаушы тасымалдайтын қоғамдық көліктерді жаппай тексеріп жатыр. Қоғамдық көліктердің техникалық жағдайы талапқа сай жол қауіпсіздігі күнделікті бақылауда болуы тиіс. Сондай-ақ рейс алдында әрбір жүргізуші дәрігерлік тексерістен өтуі керек дейді мамандар. Заң бұзушылықтардың алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шара кезінде жол ережесін бұзғандар анықталды. 3 күн ішінде 469 жол қозғалысы ережесі бұзылса, соның ішінде жолаушылар тасымалдау тәртібін сақтамағандар бар. Заңсыз қайта жабдықтау, міндетті техникалық қарап тексеруден өтпей фактілері тіркеліп отыр. Сонымен қатар 83 жүргізушіге ұялы телефонмен сөйлескен үшін 30-на жылдамдықты арттырған үшін әкімшілік хаттамалар толтырылды. Автобус іс-шарасы 17 қазанға дейін жалғасады. Бұл іс-шараның мақсаты жолаушылар тасымалдайтын автокөліктердің жол ережесін бұзбауы. Шамадан тыс жүргізушілерді тасымалдау, барлық жол қозғалыс ережесін бұлдыртпауда жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында жүргізіліп жатыр бұл іс-шара. Және де жолаушылардың шамадан тыс автокөлікке отырмауына шақырамыз. Бұның барлығы атқарылып жатқан іс-шара өздері үшін, яғни жол көлік оқиғаларын болдырмау, болған жол көлік оқиғаларының салдарын азайту мақсатында атқарылып жатыр. Халық арасында құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында облыстық полиция департаменті қазан айының 18-19 күндер аралығында жолда қабылдау акциясын өткізеді. Тұрғындармен кездесуде департамент жергілікті полиция қызметі басқармасы, әкімшілік полиция басқармасының басшылары арнайы автобустарды халықты жеке-жеке қабылдайды. Мақсат онлайн режимде айыппұлды қарау және төлеу, полиция қызметкерлерінің заңсыз әрекеттері мен шешімдеріне шағымдану тәртібі және басқа да көпшілікті толғандырған мәселелер бойынша құқықтық кеңес беру. Дүниежүзілік стандарттау күні биыл Бенедегі стандарттар әлемдік аренаны қалыптастырады ұранымен өтті. Сала мамандары дөңгелек үстелде бас қосып, өзекті мәселелер төңірегінде кеңінен талқыланды.
Негізінен стандарт кез келген өнімнің сапасына тікелей әсер етеді. Мәселен, талап пен көрсеткіш жоғарылаған сайын өнім қауіпсіз әрі сапалы болады. Бұл ең алдымен тұтынушының талабынан шығу деген сөз. Ал осы қызметтерді бақылайтын бірден-бір мекеме техникалық реттеу және метрология департаменті. Жалпы стандартты жөніндегі халықаралық ұйым әлемнің 163 еліндегі ұлттық стандарттар жүйесін біріктіріп отыр. Бүгінгі бәсекелестік жағдайында әрбір тауар өндіруші нарықта өз ұстанымдарын орнатып қана қоймай, ISO стандартын қолдануы маңызды. Нормативтік құжаттарда талаптарды толықтай қолдануының тағы бір тиімді тұсы халықаралық саудадағы техникалық кедергілерді жояды. Стандартсыз өмірде тіршілік жоқ. Кез келген қызметке, кез келген өнімге міндетті түрде стандарттар болу керек, және ол стандарттардың талаптары орындалу керек. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының фондында 19 мыңдай халықаралық стандарттар бар. Сол талаптарға, стандарттардың талаптарына сай тауар өндірушілер, өнеркәсіп орындары өзінің шығарып жатқан өнімдерін, көрсететін қызметтерін сол стандарттардың талаптарына сай сәйкестендіріп орындау керек. Дүниежүзілік стандарттау күнімен өзім әріптестерімді құттықтағым келіп отыр. Облысымызда халқымыздың, яғни тұтынушылардың қауіпсіз және сапалы өмір сүру үшін атсалысып жүрген мекеме ұжымдар бар. Дүниежүзілік стандарттау күніне атқарып жатқан іс-шараның басты мақсаты техникалық реттеу және метрология комитетінің Қызылорда облысы бойынша департаментінің атқарып жатқан жұмыстарының жұмыс нәтижелерімен таныстыру. Іле ауданында бірқатар мекемелер Open Space форматында көшірілген, яғни 6 дербес бөлім мен 3 ауылдық округ осы жүйеге ауысып отыр. Open Space форматындағы қабылдау кезінде аудан тұрғындары қандай да бір мәселе бойынша дербес бөлімдерге жолығып, құзырлы сала басшыларымен ашықтан ашық тілдесе алады. Мұндағы мақсат қоғамға дерт болып жабысқан сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Бұл формат ауданда ағымдағы жылдың тамыз айынан бастап іске қосылған. Open Space жүйесіне ауданда 6 дербес бөлім мен 3 ауылдық округ түбегейлі көшіріліп отыр. Аталмыш форматқа ауысқан мекемелердің ішінде аудандық жер қатынастары бөлімі де бар. Көбіне тұрғындар ашық алаңға жер мәселесі бойынша келеді екен. Артықшылығы енді ашықтық бірінші кезекте. Сосын келген азамат пен басшының қатынасын жалпы барлық келген азаматтар да бөлек кезекте тұрған. Олар да көріп отыратындығы сол негізінде. Жалпы енді сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында жұмыстары. Одан бөлек енді ауданда бойынша 40 мектеп бар. Ол 40 мектептің қазіргі таңда 17-сі 2-ші 3-ші қабатта мектеп директорлерінің жұмыс кабинеті осы 2-ші 3-ші қабатта орналасқан болатын болса, бүгінгі таңда барлығын толықтай біз 1-ші қабатқа түсіргізіп, осы жобаны ол бюджеттік бағдарламалар аясында да жалпы осы мектептерде де жүзеге енгізсек па деп жатырмыз. Жастар театры Сұлтаналы Балғабаевтың Қызылорданың қыздарай деп таталатын туындысын сахналады. Сыр сұлуларының бойында биязылық пен ұяңдық жарасым тапқандығын бенелейтін қойылымда ғашықтардың оқиғасы қызықта нанымды етіп суреттеледі. Ғашықтар қойылымның басты кейіпкерлері қарағандылық Мәди есімді жігіт пен қызылордалық Жанайым есімді бой жеткен. Сұлтаналы ағамыз осыдан бізге бір жыл бұрын келіп, бізге уәде берген. Сендерге осы спектакль жазып берем, осы жастар жастық жалынмен бір қоятын спектакль керек сендерге деп. Қызылорданың қыздарының биязы, мәдениетті, салт-дәстүрді ұстанған қанша орыс қыз болсын, кәріс қыз болсын, басқа ұлт өкілдері болса да бәрі қазақ тілінден нанық сөйлейді және салт-дәстүрді жақсы ұстайды. Бұл спектакль музыкалық драма. Сүйдірді, сүйдірдің отырым, бейіптердің оясам, түсінбекін күйіпкен. Тәрбиелі биязы қыздың образын шебер суреттеген Гүлбазар Сандыбай өзін кино әлемінде де түрлі қырынан танытып жүрген талапты жас. Мәди деген менің бір жылдан бергі көрмеген сүйіктім болады. Екеуміз экспода танысқан болатынбыз. Осы қазіргі замандағы спектакль. Экспода танысып, бір жылдан бері көрмей, бір-бірімізді сағынып, осы жолыққандағы желісі солай. Жолығып, ол мені алып қашпақшы болады. Қызық жерлері өте көп. Олар Қарағандыдан келгендіктен біздің Қызылорданың салт-дәстүрін көптеп білмейді. Сонысымен қызық болады. Жалпы Қарағандының да, Қызылорданың да салт-дәстүрі қалай, соның барлығы баяндалады. Талантты жастардан құралған шығармашыл ұжым түрлі деңгейдегі байқауларға қатысып, мазмұнды әрі креативті туындыларды сахналауда көптің ықыласына бөленіп келеді. Бүгінде театр репертуарында 4 туынды бар. Соның ішінде әсіресе Қанат Жүнісовтің алғашқы махаббат комедиясы мен Айжан Атымтаеваның Қызғасқыр қойылымы көрерменнің оң бағасына ие болған. Осы өңірдің, осы Қызылорданың қыздарының
қазақы салт-дәстүрді жақсы білетіндігі, және қазақтар емес, орыстар, кәрістері жақсы білетінде, орыстарда, кәрістерде мемлекеттік тілде толық деңгейде сөйлей алатындығы, жалпы ұлттық руханиятты қолдайтындығы, Қызылорданың қызы деген сөзге лайықты екендігі баяндалады. Жастар өз деңгейінде алған рөлдерін шығаруға, шыңдауға бар күштерін аяп жатқан жоқ. Ал Қызылорданың қыздар айы спектаклі жастардың сүйікті қала күніне тартуы. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Тағдырдың қатал сынына ұшыраса да жігерін жасатпай, керісінше қайратын қатайтқан кімдандар кімді болсын ерегісі сүйсіндіреді. Солардың бірі қармақшылық Мейіржан Мақшат. Бозбала шағында жазатайым оң қолынан айырған жас жігітті бойындағы қайсарлығы алға жетелеп келеді. Қазір ол облыстағы мықты параспортшылардың бірі. Марафоншы Мейіржан туралы тілшіміздің әзірлеген бейне материалы. Қайсар мінезді Мейіржан өмірдің сынағын ерте сезінді. Осыдан 6 жыл бұрын егістікке шөп оруға барып, оқыс жағдайда оң қолынан айырылған еді. Ол кезде небәрі 16 жастағы бозбала үшін бұл ауыр соққы болды. Бірақ іштегі қайғыға көп бой алдырмай, ең бірінші өз-өзін жеңе білді. Бүгінде спортты жанына сергеткен жігерлі жастың өмірге деген құлшынысы екі есе арта түскен. Спортқа дейін енді мен өзім үй жақтағанда футбол ойнаған болатынмын. Балдармен. Сөйтіп-сөйтіп өзімді араласып кеттім. Қоғамға десем де болады енді бұлай. Спортқа дейін. Ал спортқа қатысқаннан кейін менің өмірге деген көзқарасым өзгерді. Жан жақта шетелдерге жарыстарға шықтым. Оқу жаттығу жиындарын өткіздік Қырғызстанда. Желдей жүйткейтін Мейіржан ең алғашқы қатысқан сайысында аяқ қолы сау спортшылармен бірге жарысып, қола жүлдеге қол жеткізген. Содан кейін өз күшіне деген сенімділік пайда болыпты. Қазір таңда ол жай спортшы емес, параспорттан Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі. Сондықтан бабында болу үшін күнделікті тынымсыз жаттығып, 10-15 шақырым қашықтықты жүгіріп өтеді. Ең бірінші Қызылорда облысында өткен жасөспірімдер арасында сау адамдармен бірге жүгіріп қатыстым. Ол жерде екінші, үшінші болып қалдым. Сол кезден бастап менде мақсат болды. Осындай тынбай еңбек етіп жаттығу жасауым керек деген өз-өзіме алдыма сондай мақсат қойдым, намыстанып. Сол ерекше болған сол жарыс болды деп ойлаймын. Өзімнің бірінші қатысқан жарысым болатын. Сол жарыстан бастап өзіме мақсат қойып, не қылып өзімді алдыға жетелеп, сол қойған мақсатының арқасында осындай жемістерді көріп жатырмын. Азғантай уақыттың ішінде ауылдан шыққан параспортшы ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізіп үлгерді. Ирландияда өткен 23 жасқа дейінгі әлем чемпионатында 1500 және 800 метр қашықтыққа жүгіруден бір алтын, бір күміс медальді ел қоржынына салған. Мұнан бөлек республикалық халықаралық турнирлерде топ жарып, жүлдегер атанып жүр. Биыл қала марафонына қатыстым. Оның алдында 5-ші жазғы паралимпиадалық ойындар өтті Ақтөбе қаласында. Сол жарысқа қатысып, ол жерден 3 алтын алдым, 1500, 400 метр, 800 метр қашықтықта. Әнұран орнаған кезде әр спортшы түсінетін шығар оны. Денең шымырлап әнұранын ойнаған кезде тер төккен не уақыттарын есіңе аласың, сол шыңда тұрған кезінде, әнұран орнап жатқан кезінде. Тағдырдың басқа салған қиындығына қарамастан сағы сынбаған Мейіржанның өмірге деген талпынысы өзгелерге үлгі боларлықтай. Күш жігеріне сүйсінбеу мүмкін емес. Ол алдына биік мақсат қойып отыр. Қармақшылық спортшы әлем шыңын бағындырсам дейді. Әділбек Жахан, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан. Евразия спорт кешенінде спорт саласы қызметкерлері арасында шағын футболдан турнир ұйымдастырылды. Жарыста 12 команда бақ сынап, облыстың дене шынықтыру және спорт басқармасының кубогын сарапқа салды. Өңірде бұқаралық спортты дамытып, оны насихаттауда сала қызметкерлері өзгелерге үлгі көрсетуі тиіс. Осы мақсатта облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы биыл алғаш рет спартакиада ұйымдастыруды қолға алып отыр. Алғашқы бәсеке шағын футболдан өткізіліп, оған басқармаға қарасты спорт мекемелерінен 12 команда 120 қызметкер қатысты. Тартысқа толы өткен аладоп додасында шеберлігі басым Қайсар командасы жеңіс тұғырынан көрінді. Екінші орынды басқарма мамандары иеленсе, үздік үштікті Қазалы командасы түйіндеді. Алдағы уақытта спартакиада бағдарламасына сәйкес волейбол, баскетбол және қол қазақ күресінен сайыстар ұйымдастырылатын болады. Алдындағы уақытта да волейболдан қазақша күрестен жарыс өткен. Оған да барлық қызметкерлер қатысып, жүлделі орындар алып жатыр.
алдағы уақытта енді баскетболдан тағы көптеген спорт шаралар өтінеді, соған дайындық үстіндеміз бәріміз. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының бастамасымен спорттың төрт түрінен алғашқы рет қазақ күресі, волейбол, футбол және баскетболдан жарыстар ұйымдастырылуда. Жарыстың жалпы мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастыруды насихаттау, бұқаралық спортты одан әрі дамыту және спорт саласы қызметкерлерін дене шынықтыру және спортпен жүйелі түрде айналысуға тарту. Енді үстіміздегі жылдың желтоқсан айында баскетболдан жарыстар ұйымдастырылатын болады. Сейсенбінің күндізгі ақпараттары осылай шықталды. Назарларыңызға рахмет. Біздің жаңалықтарымыз және басқа да бағдарламаларымызда Қызылорда TV.кз сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда бүгінгі күн райының болжамы. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүздескенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 18, түнде 7 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 18, түнде 7 градус жылы. Байқоңыр қаласында күндіз 19, түнде 8 градус нөлден жоғары. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 19, түнде 8 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 19, түнде 8 градус жылы. Сырдарияда сынап бағанасы күнді 20, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Шиелде күнді 21, түнде 10 градус жылы. Жаңаорғанда ауа температурасы күнді 21, түнде 10 градус нөлден жоғары. Қызылордада сынап бағанасы күнді 20, түнде 10 градусты көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. ақш доллары 389 теңге 62 тиын, евро 429 теңге 98 тиын, ресей рублі 6 теңге 6 тиын, қытай юаны 55 теңге 8 тиын.